жамбылдық кәсіпкерлер студент жастарға кәсіптің қыр-сырын үйретуде. Қазір 25 мың студент мамандығына сәйкес кәсіпорындар мен шаруашылықтарға жіберілген. Өңірдегі билік пен бизнес өкілдер бұл әдіс жұмыссыздық мәселесін шешуге сеп болады дейді. Қабілетіне қарай қарекет етуге баулитын жоба арқылы мыңдаған жас тұрақты жұмысқа орналасуда. Өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебайдың материалы. Құлан агротехникалық колледжінің студенті Тілек Тұрсынәлі аудандағы іргелі шаруашылыққа тәжірибеден өтуге келді. Болашақ фермер мұндағы барлық жұмысты бақылап жүреді. Шаруашылықты жүргізу мен сүт өнімдерін өндіру, тіпті саудалауға дейін санасына сіңірген. Айтады ғой, көзбен көріп, қолмен ұстаған нәрсеңді ұмытпайсың деп. Бұрын апаларымыз жаңағы күбені қолмен шайқап отырса, мына жерде аппаратпен жаңағыдай автоматтандырылған ол уақытқа тиімді, содан соң кең көп тонналап. Жаз айларында біз осы жерге практикаға келген кезде, жаз айларында біз бұл жерден жаңа тоннадан бір жарым тоннаға дейінгі жаңағы қымыз өндіреміз. Өңірдегі 35 кәсіптік колледжде дуальды оқыту жүйесі енгізілген. Қазір 193 шаруа қожалығы мен кәсіпорындарда 25 мыңнан астам студент теориялық білімін тәжірибемен ұштастыруда. Қазірдің өзіне 4 мыңға жуық студент осы кәсіпорындарда жұмыс істеуге шақырту алған. Қазір студенттер мамандықтары бойынша топ-топқа бөлінген, ал кәсіпорын мен шаруашылықтардан бекітілген тәлімгерлер жас мамандарға бар білгенін үйретеді. Үйретіп қана қоймай, қабілетіне қарай бағалауы тиіс. Біздің студенттердің қолында жаңағы күнделік бар, арнайы күнделікті атқарған жұмысын жазып, оған жаңа тәлімгерлері бағалайды атқарған жұмыстарын. Соңында осы тәжірибені өту барысында біздің студенттерге өндірістік мінездеме беріледі. Жамбыл облысында кәсіптік білім беретін 48 колледж жұмыс істейді. Онда 93 мамандық бойынша 27 мыңнан астам студент білім алуда. Алайда кәсіптік білім алатындардың жұмысқа орналасып кетуі күрделі мәселеге айналған. Мамандар мұндай методика жастардың жұмысқа жаппай орналасуына мүмкіндік береді дейді. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.